Томирис, сен ненің суретін саласың? Туымыздың суретін салайын деп едім. Жақсы, онда мен елтаңбаны саламын. О, қандай керемет, өте әдемі салыпсың. Рахмет, маған сурет салған, белгілі бір ғимараттың сызбасын сызған ұнайды. Болашақта сәулетші болғым келеді. Сәулетші деген кім? Сәулетші немесе архитектор деп те атайды. Ол белгілі бір ғимараттың, құрылыстың тұрғын үйдің жобасын салатын адам. Олар тек сызбасын дайындап береді. Сонда олар өздері жасамай ма? Жоқ, ғимаратты құрылыс ісімен айналысатын адамдар тұрғызады. Мысалы, елтаңбаның авторлары Жандарбек Мәлібеков пен Шота Аман Уәлиханов. Олар танымал сәулетшілер. Олар ғимараттың тек суретін салып береді екен ғой. Ия, сәулетшілердің ұсынған сызбалары еліміздің қайталанбас келбетін жасайды. Басқа елдерге танытады. Мысалы, Бәйтерек монументі Хан Шатыр ғимараты. Әр ғимарат жобасының мағынасы болады. Оның барлығы біріншіден сәулетшінің еңбегі. Өте қызық екен. Сонда болашақта сенің де сәулетші болғың келе ме? Ия, зәулім, әрі әдемі ғимараттар мен тұрғын үйлердің сызбасын жасағым келеді. Қандай керемет, сенің қолыңнан келетініне сенімдімін.